Салем, Айдос. Салем, қалай? Қалым қалай? Жақсы, тамаша, керемет. Өздеріңіз қалай? Сен шашап қалмасын деп, әдей басында шақырдым сені. Е, дұрыс дедіңіздер, өте орында. Көңілгейің жақсы ғой, Айдос. Көңілгей тамаша. Раушан керемет. Қалай, Раушан? Раушан жақсы, бір күн болды көрмегенімізге. Чексен бүгін жоқты. Ендіше шақырақ Раушанды, әңгімен ол басталсын. Келіңіз, Раушан. Раушан, қош келдің. Қош көрдік. Көңілге қалай? Өте қуанышты ма? Өте жақсы бәрі. Ал әңгімелеріңді айтыңдар, бір-бірің сағынып қалыпсыңдар, көріп тұр. Бір күн көрмедік дейді Айдос. Не қызық болып жатыр, айта беріңдер. Не қызық болғанда, қызықтың көкесі жексенбі күні болды. Кешкісін жолықтық екеміз. Онда, сағат ондарда жолықтық. Неге бардық, қайқа бардық, қайда бардық? Базиліктен ме? Базиліктен бірнеке дейін. Сонда жерге барды, одан кейін тұңғыш елбасымыздың саябағына барды. Сойға барды, саябырлақ байды деге біразы. Күн суық болды. Одан кейін тағы да бір некесәрі бір нәрселерге бардық енді. Қаланың ішін аралады, көрдік. Жалпы сондай, әңгімелестік, сұхбаттастық, сөйлестік. Неке сарайында не істеп жүрсіңдер? Суретке түстік әшейін. Мен бірден отбасын құруға шешім қабылдады ма деп ойласын? Ана шаңырақта төрт сызық тұр. Айтып атында, ана шаңырақта төрт сызық, төрт әйелім. Егер де сен күшті болып жатсаң, сол төрт сызық сіз өшіруіңе болады деп атында. Сонда айтып жатқан жерім ол. Нау енді нау, я нау... Әдемі сүрет. Тұңғыш президент саябы. Бір шапалап қойсаңдар, бір залып. Сондай. Раушанның сұрағын кеп тұр. Раушан, шынайы қызсыз ғой енді. Айдосқа бір қандай жігіт екен, көңіл бөліп жүрме, романтик па? Егерде ашығын айтқанда, мен өзім жазам, ответ мүлдем жазбайды. Әңіне басталды, соғыс басталды дезе. Мен қыз басымен оған неғылмайтын шығар. Дұрыс айтасыз. Сіздің ең үлкен батыл қадамыңыз осы жаққа келуіңіз. Қалғанын жігіттер өз жасайды деп ойлаймын енді. Солай емес пе айтасыз? Солай ғой, солай ғой. Мен бір неғыларым қатысушыны таңдағанынан кішкене атасыптым. Неге? Мен енді кімді білем, что үйленбеген жігіт маған бауыржанға ма, или олжасқа ма келуім керек пе деп ойлап қалдым. Тағдырлас жанға. Немене сендердің ойларың екі күннен кейін өзгереді? Айдос, өткен жолы сұрап едік қой, сен үшін бұл мәселе ме деп жауап келмедің. Мен кімне сұрақ қойсам бола ма Айдосқа? Қой. Қайтар. Қайтаратыныңды мен де оны өте жақсы біліп отырмын. Неге? Білмеймін. Мен солай ойлайын да өзім. Білмейміз ғой, болашақты білмейміз ғой. Бірақ енді сөйлесіп, уақытымызды барынша бөліп жатырық қой. Жексенбі күні демалыс, сол уақытта қалған күндер эфирдеміз, эфирден шығамыз, кептеліс бар, созақта жүрген жоқ. Сондай сияқты ғой енді айтып отқанында. Қол тимей жатыр. Жауап бермейді деп жатыр. Жауап бермейсің ғой баба. Кім ашығын айтшы? Түнде жазады келді, түнде жазылады. Ватсабына жазам, ответ жазбайды. Таңға жуық береді. Таңға жуық беремін. Күндіз бермеймін. Еркелеп жүрсің ба айтасыз? Жоқ, еркелеп жүргенде телефоныма шығып былайша қарауға мұршам келмейді. Одан кейін зейін бөліп жаңағыдай жазайын деймін да енді азандай. Мен де түсініңіздер, мен де енді. Өзіне айтса түсін деп. Енді айтып отыр. Ой, болдым түсін, болып жетеді құрсын деген. Кетсем ақ, бүгін ақ кете берейінші. Кетпейсің бе жаққа? Кетпейсің, қаласың осы жерде. Қонасың осы жақта. Ау? Өкпелі? Өкпемін. Көңілің табиды қызым. Өкпем дегеніші, ой, айдай ханым, қара қазандай ше, есі чесіне. Айтыңыз ендеше, шықсын. Айдос. Айтқын келеме, разу айтшы, ладна. Қош бол жапырақ күз келтеш, болды сіз, мен жетеді. Неге? Жаманың немедеп дейші? Немене? Немене дейші? Айтсай ғашығын енді. Жоқ, ғашығын айтқанда енді, ет таңыз батыр қой, айдай ханым. Жауап бермейді деп жатыр. Жауап берем ғой, жауап берем. Воскресенье күні мен жезден үйіне барам, қонаққа бардым. Мен өгізде ұвандады, қалайсың, қайдасың, айттым, осынсында жердемін.
Мен негізі қаланың, мынау Алматы деген қала болса, мына сағаттағы, мен Алматының мына жерінде тұрам, 12 деген жағында. Жандосова деген, Ясауи 6 деген жағында тұрады да, мысалы да, осындай жағында тұрады да. Мен оны айттым, сен Жандосовадан кел, сағат 10 жарым. Сен Жандосовадан кел, мен яқтан көлікпен келіп, екіміз ары қарай араласып сөйлесіп, қыдырып қайтамыз деп айтқаным ғой. Енді білесің ғой алдында енді. Нені білемін? Айдос ақталып жатыр. Раушан ренжіп жатыр. Айдос. Ау. Енді қазақтың жігіті қандай десе, мынандай деп көрсететін жігітсің ғой енді. Қазақтың жігіті барлығы дұрыс. Таңсық кезінде. Барлығы дұрыс. Жігіт белсенді болу керек қой. Жақсы жігіт. Белсенді болу керек. Белсенділік танытты қой, жексен бүгін. Тұрам болып өтті, қараш күндіз. Жоқ, енді сенің түсінбей отқан бір дүниең бар. Қараш Айдос, қыздың көңілі өте сондай нәзік дүние. Және де сен міндетті түрде кел, гүл шоқтарын бер. Үлкен бағалы сыйлықтар сыйла деп жатқан жоқпын. Иә. Не бәрі анда-санда амансың ба, көңіл күйің жақсы ма деп, бүгін күліп ояндың ба деген сұрақтар. Мен сенімен кәдімгідей қызығам деген сияқты бір белгілерді жіберіп, білмеймін енді. Өзім жазып атып, жүрегің бар несін, жүрегің жібересің анау. Қойшы, тұй, анда не ғып тастамаған. Мен енді қара, өзі жұмаға дейін эфирдеміз, көрермен көріп отыр ғой, біліп отыр ғой. Мысалда эфирдеміз, одан кейін шығамыз, жексен бүгін жолығамыз дедік, жексен бүгін естейміз, әкпем туған күн деді, я дұрыс па, әкпем туған күн, әкпем туған күнде барып қайтайық дедім. Сол күн одан кейін звондадым, қайтасың дедім, ерте шығып, сөйтіп, бұл кісі айтты, осындай, жездем үйінде деді, жездең үйден не айтасың, айналайын, әкпем туған күнінен қашан барамын. Әкпемдікіне мен барғым келді, бірақ ол маған жүрегіме келетіндей айтты сөз. И мен алдында барғым келмей қалды. Не деп айтты? Келетін болсаң Айдоспен бірге кел дейді маған. Мен не қамам? Жоқ, мен барам дедім ғой, әпкенің туған күніне барам дедім. Жүр кеттік, барайық дедім. Жексенбі қолым бос. Неге бармадыңдар енді? Мен барғым келген жоқ. Барғысы келмеді, шаршап кетті болды. Мен өмірі шаршамаймын, уайымдама. Иә, уайымдамай. Көрініп тұр ғой, мен қандай адам екенімді. Біз Айдос Раушанның ең үлкен қорқып тұрған дүниесі Айдостың сезімі жоқ, қазір осы жерден таныстық тоқтатады деп ойлап тұр. Созбай қой, бірден айт деп отыр. Онда ниетің бар ма? Онда ниет па? Онда ешқандай ниет жоқ менде. Әзірге ешқандай. Бар ма, жоқ па? Қай жағынан ниет? Ниет жоқ. Қазір бүгін айырып кететіндей, жаңалық таныстық тоқтататындай ондай ниетім жоқ. Өйткені уақыт бөлінбеген білем. Өйткені уақыт болмады, не істеймін мен? Уақыт жұмысым болды, тірліктерім болды. Сен бүгіні кітапханаға бардық, одан кейін қайттық, жексен бүгін осы кісіге арнадым, болды. Екі ақ күн ғой демалыс. Арнағаның бір жарым сағат па? Екі жарым сағат. Кеше ғана сен, Айдос, өзің Нұржанды сынағансың. Не деп? Не істеп жүрсің, неге асықпайсың деп. Көрдің бе, ұнады ма, бітті. Алда барда бақытты бол деп. Айтқан жоқсың ба өзің? Сенің сөзің ғой, Айдос. Енді өзің не істеп жүрсің енді? Енді шырып қоям. Енді. Нұржан, айтарың бар ма? Жоқ, айтамын да. Саламатсыз, қош келдіңіз саған. Ренжімеңіз, просто Айдос қайтарым да, мен емес ләңгі сен тепкен сияқтысың ғой. Айлада. Жоқ, енді апайбат кино бітсін шығарды мына жерде тұрып. Кездесіп көңілі кішкене көңілбіз, хотя бы звондап қойсай шынымен де. Или WhatsApp жасал, келе алмаймын деп жүр мысалы. Мен перепискілеп көрсетемін. Жоқ, өзіңде мысалы шынымен 30 қайық қалды. Мен айтасың 30. Көрдің ба ол? Уақыт өтіп жатыр, өзіңді ойлану керек те, мысалы тура андай жерде. Нұржан аға, сіз айтқаныңызға рахмет, білмей отыр едім. Рахмет аға, Нұржан аға. Зарина, қайырлы күн, Раушан, қош келдіңіз. Өте әдемі болып тұрсыз. Енді осындай әзілге жақын жаңағы еті тірі адамның бүйтіп өкпелеп көңіл күйін түсу бекер емес деп ойлаймын. Бірдеңе деп ренжіткен бе екен? Негізі Айдостың талаптарында ажырасқан қыз келмеу керек деп жазылған еді. Жазылмаған. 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 Өзінің алда
өзгеріп жайтып қой, жасып қой, байдан шыққандар керек емес деп жасып қой болды. Не, ауызбен айтқан талабында ол бар еді. Егер сол талапқа қатып қалған болсаң, Айдос онда оны ертерек айту керек. Біріншіден, екіншіден мен нені нәрсені көріп отырмын. Айдос, сенің алғаш үміткеріңе сен уақытты барынша бөлетінсің, рас қой. Ана 12 дедің бе, неден, декабрь жақта барасың түнімен. Қайтатын кезінде апарт тастайсың деген сияқты ғой енді қыз бала ұнаса оған уақыт бөлу деген ол бір проблема емес сондықтан иә мәселе емес Айдос мен ойлаймын қыз сенің өзі декабрьгеше айтайын мен саған Зарина ол кісіге де сонда жексенбі күні ғана бөлдім ол да біледі ғой жексенбі күні келеміз ол бишара алматы бірге ол қыз алматы ол қыз алматы бірге келеді мен алматы бірден аламыз жоғарыға шығамыз жүреміз қыдырамыз дәл осындай қарым қатынаста мен е жақын тартқан жоқпын е алыс тартқан жоқпын осындай қарым қатынаста болдық қой мен жарайды Айдос жалпы ниет тура ғой Айдос ниет тұп тура ғой жақын тарту керек адамды Айдос енді қарашы түсінемін ғой енді бәлкім уақытың жоқ шығар бірақ қыз сені таңдап келіп отыр мен ойлаймын оған барынша кішкене уақыт бөлгенің дұрыс себебі ол қызды мысалы өзі ғана таңдады деген сияқты менімен түсінбеуің де мүмкін шығар бірақ сен өзің таныстық жалғасады деп айттың оған уақыт бөл ол қызда білу керек қой сенің оған тартылысың бар екенін оның саған тартылысы бар екенін екі жақты тартылыс болу керек деп ойлаймын мен өз басым уақыттың бекер кеткендігін ұнатпаймын және басқаларға да кеңес бермес едім уақытты босқа өлтірмеңіздер дұрыс айтады Зарина тағы кім айтады әйгерім Раушан қош келдіңіз шаршамайды шаршамайды өкпелеп отырсыз күліп отырыңызшы сіздің өкпелеп отырған өкпелемей отырыңызшы күліп отырыңызшы неге Айдосты бекер жазғырасыз өйткені бірінші сіз келген күні біз осы жерден шығып Айдостың телефоны сынып қалған болатын әрқайсымыздың телефонымен WhatsApp-қа Instagram-ға кіріп жүрді да сосын аэровокзалға телефон ремонтқа барды сосын сізге асығып көлік қағып кете жазады Айдосты иә иә бұл секундтамағанда көлік қағып кетеді мына жерде барлығын керемет қылып айтқанымен бұл пешеходтан өтпейді екен сонымен пешеход 10 метр жерде тұр бұл көліктің жылдамдығына қарамай өзі жүгіріп өтіп кетті 2 секунд қалды қағып кете жаздады неге сонша десем үміткеріме асығып бара жатырмын дейді әңгіме айтқысы келді қай уақытта екен мен сөзімді аяқтап алайын сонымен машинаның ішінде отыр Айдос мені үйге алып бара жатқан кезде Айдостың үйіндегілер хабарласты Айдосқа жеңгесі атын айтшы жеңгеңнің қани жамал тәуке сол жеңгесі өте бұл қызды мақтады Айдосқа ұрысты ол өте жақсы қыз екеуің бір біріңе ұқсайсыңдар сол қызбен сөйлес деп Айдос көңіл бөлмейді емес Айдос кейде көп нәрсені ұмытып кетеді өзіңіз де байқайсыз ғой Айдай ханым иә бірнәрсені айтады да кейін деп есіне түседі сол себептен Айдостың шынайы сезімі бар біз айтып отырмыз ғой сізге деген жаман ойы жоқ жалғастырып көремін сөйлесіп көремін деп айтып жүр бірден айтар еді ол ондай болса жоқ мен ажырасқанды алмаймын деп айтып жүр ол сіздің жағдайыңызға қарап сізді ойлап жүр көңіліңізге қарап жүрген жоқ бірақ дегенде мен артынан сіз айттыңыз да бауыржанға ма олжасқа ма келу керек едім деп Айдос мен сөйлеп алайыншы бауыржанға ма олжасқа ма келу керек едім деп сонда сіз Айдосқа шынайы сезіміңіз жоқ па мен анаған мынаған келе салуым керек еді деген сияқты айтып отырсыз да Айдостың да көңілін тиеді ғой жоқ мен алдын ала ойланып мен сіздерге алдыңғыда айттым ойланып келдім деп ойланып келдім мен маған қатты ұнағаннан кейін мен келдім Айдосқа бірақ көңіл аудармады мен соған таң қалдым өзім жазам оған жоқ енді бауыржан мен олжасты мысал келтірмей ақ қой керек еді ер жігіттің көңіліне тиеді ғой енді саған қарағанда оны әйгерім мысал қылып келтіріп отырғаны тағдырлас адамға келуім керек еді деп отыр ғой тағдырласын деп мені тең теңмен деп мен келгім келді бірақ білмеймін особо ұнамайды білмеймін Айдос деп өліп тұрмын да өзім жоқ менше шынымен ана телефон сен мен есіме енді түсті айтпақшы экранды сындырып алдым сөйтіп барып розовый телефон ұстап жүрдім ғой мынандай ашылады көрдің ба қызыл көрдің ғой соны еріккеннен ұстап жүрген жоқпын ғой розовый телефон еще өзім мужикпін мынандай розовый телефон ұстап алған баян тағдырлас олжас пен бауыржан сияқты жігіттерге келсе ме екен дейсіз да сіздің жүрегіңіз бір ақ жүрек қой жүрегіңіз кімді қалайды соған келген жоқсыз ба дұрыс па мына жерде қайсысын таңдаймын қайсысы келдім келмедім деген сияқты әңгіме қылып тұрсыз да бұл жерде жоқ саған ше Айдос айтамын да ше саған қыздың абыройы маңызды бұрын өзің айтатын едің ғой осы күнге дейін шырылдап айтып келдің ғой саған негізі тұрмысқа шықпаған қыз керек қой саған абыройлы қыз керек қой дұрыс па сен бұл жерде босқа ұстамай қой қызды ұнамады ма ұнамады деп айта сал сен уақыт бөлмедің ба бөлмейсің дұрыс па саған ұнамайды ол қыз ендеше Айдос не деп айтады екен ұнады дей ма ұнамады дей ме оны жарнамадан кейін білеміз ал жарнама кезінде сұрақтарға әйгерім жауап береді ютуб арнасында алыстамаңыздар